Еліміздің егемендік жылдардағы жетістігі туралы деректер. Біз жаңа Қазақстан материалдар топтамасын жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарлама тақырыбы Қазақстанда Экспо 2017 көрмесінің өткізілуі. Тілшіміз Дариға Ташенова шолу жасайды. Үш жылдан кейін Астанада болашақ энергиясы тақырыбында халықаралық Экспо көрмесі өтетіні бәрімізге мәлім. Жоба алдында бірқатар мақсаттар бар. Олар қуат көздерінің дамуына бағытталған стратегияларды, бағдарламалар мен технологияларды зерттеу, қалпына келтірілетін қуат көздерін қолдануға ынталандыру және келетін қонақтар назарына қуат көзін үнемдеу өндірісінің жоспарын ұсыну. Экспоға 100 мемлекет, 10 халықаралық ұйым қатысады. Елімізге келетін халық саны 3 миллионнан асады деп күтілуде. Көрменің ауқымы үлкен жауапкершілік пен жоғары біліктілікті талап етеді. Экспо 2017 кешенінің сәулетін келістіру Эдриан Смит Plus Garden Gill Architecture компаниясына бұйырды. Зәулім кешенінің құрылысы биыл сәуір айында басталды. Аумағы 25 гектар жерде Қазақстан павильоны алатын орын 24 мың шаршы метрге тең болады. Кешенде өнер және сауда орталықтары, сайбақтар, білім беру және денсаулық сақтау нысандары орналасады. Аталған ғимараттар көрме өткеннен кейін халық игілігіне беріледі.